Алматы энергетика және байланыс университеті өткен демалыста оқу ордасының қабырғасында білім алып жүрген студенттер үшін форум өткізді. Оның барысында арнайы шақырылған тәлімгерлер жастармен кездесіп, өздерінің жетістікке жету жолдарымен бөлісті. Біз Алматы энергетика және байланыс университеті жастар үшін осындай іс-шара ұйымдастырдық. Бұл кешке шамамен 300-ден аса адам жиналды. Осындай іс-шара өткізу жайлы идея ұйымдастырушылардың ойына бұрыннан келген, бірақ енді ғана іске асуда. Мектеп кезінде білім алып жүргенімде мен өзімнің тәлімгерімді тауып осындай әңгімелерді естіп кеңес алғым келетін. Сондықтан өсе келе осы жастардың бәрінің басын қоссам деген ой келді. Әрине тәлімгерлер арқылы. Оның үстіне Алматы энергетика және байланыс университеті таңдаған тәлімгерлер жастардың шақыруын қуана-қуана қабылдаған. Мен бірден келістім, өйткені студенттердің белсенділігіне қуанып, осындай жұмыстарына жиі атсалысамын. Енді өзім де солардың жасында болдым. Сондықтан көмектесуге әрдайым дайынмын. Елімізді көркейтіп, өсуіне ықпал ететін солар. Жастарымыздың арқасында біз дамыған 30 елдің қатарына кіреміз. Әрдайым жастарды қолдап жүретін тәлімгер Расул Абдуллаев өзінің шешімін дұрыс деп есептейді. Өйткені өзін-өзі жетілдіруден жалықпайтын студенттерді жиі кездестіретін көрінеді. Қазіргі жас ұрпақ видеоблогер, кәсіпкер, IT мамандары болғылары келеді. Олар осы жұмыстар арқылы тек қана ақша келмейді, сондай-ақ сүйікті істерімен айналысады. Бұл өте дұрыс деп есептеймін. Расул Абдуллаевтан өзге бұл іс-шараға спикер ретінде Юфреймнің негізін қалаған вайнерлер мен Қазақстанның мәнерлеп сырғанаушысы Денис Тен қатысқан. Біз студенттер ретінде осындай спикерлерді жинағымыз келді. Олардың өз салаларында жетістікке қалай жеткендерін және құпияларын біліп, сырларымен бөлісе деп едік. Алматы энергетика және байланыс университеті жастарды жиі осындай іс-шаралармен қуантады. Өйткені өсіп келе жатқан ұрпақ үшін осы секілді форумдардың маңыздылығы өте зор. Біздің оқу орны талантты жастарды ылғи қолдап отырады. Әсіресе IT жобаларымен, IT технологияларымен дамумен айналысып отыратын жастарымызға көмектесуіміз керек. Алматы энергетика және байланыс университеті дарынды жастарға жиі қолдау көрсететін жоғарғы оқу орындарының бірі. Сондықтан форумдар мен ашық есік күндері бұл білім ордасында өте көп өтеді. Ендеше күтіңіздер, келесі іс-шара жайлы біздің арнадан біле аласыздар.